Қайырлы кеш, НТР каналында яңалықлар топшыруы, студияда Гүлия Нығматуллина, бүгінгі шығарылышының түп темалары. Әр кім мүмкінлігінен келген шәйірдем ете, Мариуполға гуманитар юк барып жеткен, ауыр шоқта тірек. Әңгер ұйлап қына кеткен балаларымызды іске түшіріп, яшау бек ауыр. Мақсус операцияда халяк болған шахардашларының әнилері үшін ұсталық дәрес өткерділер. Сұрауларға туры эфирда жауап берешек. Рамиль Мулин прямая связь топшыруында қатнаша. Бүгін Уразаның икінші күні. Рамазанның ең бірінші хикметі мол табыш алу. НТР журналистларын ифтар мәжлісіне мәшітке шақыралар. Сәлеметлікке зиян келмесін үшін білгішлер ураза тұту қағыделері білен тоныштыра. Түбән Камадан Мариуполға гуманитар юк барып жеткен. Шәһәрдәшләр кием, салымдар, улар, акоп шәмнәре һәм башка гигиена чаралары җибәргән. Барлыгы 2 машина ибер, юкны Скорпион чакырулы Түбән Кама солдатына тапшыралар. Рамиль Мулин үзенең социаль челтәрендә шәһәр халкына, предприятие вәкилләренә һәм координация советларына ярдәм оештыруда актив катнашканнары өчен рәхмәт белдерде. Ауыр шақта ердемнен қалдырмайлар. Мақсус харби операция зонасында халяк болған шәһәрдәшләрнең әнилері үшін осталық дәресі өткерілді. Хатын-қызлар рәсім ясарға үйренділәр. Шәһәр советы депутаты Кирилл Шабалин шундай тәкъдим белән шықты. Бұл хақта толырақ алдағы видео язмада. Әлігі залда жиылушыларыны орта қойғы бірләштіре борысы да ғозиз уларын юғалқанлар. Олар мәңгеге геройлар болып қолашақ дей Анастасия Фролова. Хотын қыз бірінші тапқыр қолына пумала олған. Қол іші көңілге тынышлық, жонға рәхәтлік береді ол. Бірінші тапқыр рахмет біне үреттілер бізіне. Ну, тұрғыны бұла, ауыр болды нейтерге. Ну, рисовать еттік бейт, вот, красиво. Осталық дәрісіне халяк болған солдатларының әнилері шақырыла, хатын қызлар рәсім ясарға үйренелер, шешеклер сүрәтлейлер, оларға кеңеш берушілер де бар. Оның шығын білен келдім, Настя, аның әтесі соғышта халяк болды, бізді шақырдылар, келдегенде бек ұшады, мына бұл ұйышма рәсімді матуриттіріп ясарға тырыштық. Гел тұрмышта гел ұйлап қына кеткен балаларымызды еске түшіріп, яшау бек ауыр. Харбилерінің әнилері ұйыштырушыларға рахмет сөзлер жеткіре, ауыр шақта тірек болуын тұйу ойруша мүхим де олар. Мастер-класс шәһәр советы депутаты Кирилл Шабалин тәкъдиме белән үткәрелә. Ватаны сақлаушылар фонды да үз ілешін кертә. Мондай жылы очрашулар матур бір традицияге әйләнер деп ышанып қала ұйыштырушылар. Альбина Вәлиева, Рафаэль Рақыпов, НТР яңалықлары. Шершәмбе 13 мартта Рамиль Мулин Түбән Камаларның сұрауларына туры эфирда жауап берешек. Кешкі 7-де прямая связь тапшыруы башлана. Шәһәр һәм район башлығына сұрауларыңызны ВКонтакте түркімі яки WhatsApp аша 8917-937-3077 номері бойынша алдан язылып жіберуге мүмкін. Шалтыратулар шулай 40-0770 яисе 077 телефон номері бойынша да қабыл етіле. Сұрауларыны НТР 24 телеканалында шершәмбе күні 19 сағатта туры эфир барыш шында да бере олашақсыз. Юну бөлмесінде янғын тіркелген, себебі турба тишілу. Бұл уақытта кір юу машинасы ішілеген. Нәтижеде қысқа ялғаныш келіп шыққан. Күн күріш техникасы ремонтқа ярақсыз деп табылан. Ванны бөлмесінде тәртіпке кетіруге тұру келешек. Чүнки түтіннен стеналар қоралы біткен. Көңілсіз хәл Кама алаңындағы 2-32 юртта келіп шыққан. Сіздің де сүйлер яңалықларығыз, ортақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз келігіз. Біздің WhatsApp номері 8917-90-73-077.
Бүгін Уразаның икінші күні мүсілманнар тоң атқаннан алып құяш батқаншыға қадар ашау үшіден тыйылып, езгі ғамәлләр қылырға тұрышам. Кешілерін олар ифтарға жиылам. Жәмиқ мәшітті күнді 300-леп ират үшін табын құрылам. Атын қыздар үйде ауыз ашам. Ойлай елінда Түбән Кама имам мүхтәсибі шунды тәғдим білән шыққан. Матур ғадәт бойынша дини йұртта узған мәжіліске НТР журналистларын да шақыралар. Бірінші ифтардан біздің мақсус репортаж. Уразага кирип, агар да сиз гунохлардан тыйылмасагыз, агар да сиз инде албетте үз турмушугузну өзгөртүүгө тилемесеңиз, сиздин оч хам сусап жүрүүлөрүңүз керекмеди. Мына бит хикмет коёжам ага. Соли Хазрат Ибрахимов вега силим Рамазан айынын мөхимлиген, әхәмиетін һәм аның кыйметләрен аңлата. Бүлмәде журналистлар жиылган, телевидение, газета, матбугат хезмәте вәкилләре, кунаклар беренче ифтар мәҗлесенә чакырыла. Рамазанның иң беренче хикмәте мул табыш алу. Нинди генә эш эшләсәң дә, димәк, әҗер савап арттырыла, бик күп тапкыр. Күрше залда иротлар Жәмик мәшетте күнде 350-ләп кеше өчен табын кырыла. Бу эш хәйриячеләр ярдәме белән башкарыла. Хатын-кызлар өйдә авыз ача. Гаилә елында Түбән Кама имам мөхтәсибе шундый тәкъдим белән чыга. Шәһәрдәшләр моны шундук хуплап ала. Анда бер авырлык та юк. Аны самый ламшап настроитына. Суса дисе җиргә ула бер нәрсә юк. Без чаналмады. Менә малай не уже без анамле мешкейди гол мектепке жермидер ал вакытта мен хәзер 4-нче класста окыйм мен жүтө иретерге ул үзен усалан исе барамын барабыз мы баппайдан барабыз ул да тым мен аллага шүкер ифтарга килүчеләрнең күбесе тарауыкка да кала ул рамазан айында гына укыла торган намаз лакад халакнал инсана фи ахсани Рамазан ул ризыкның кадерен, мохтаҗларның хәлен белә, сабыр итә, игелекле эшләр кыла торган ой. Быел ураза 30 көн дәвам итәчәк. 10 апрельдә мөселманнар ураза бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Альбина Вәлиева, Рафаэль Рақипов, НТР яңалыклары. Ауру кешеләр йөклү яисә бала имезүче хатыннарга ураза мәҗбүри түгел, дөрес теләсәләр тота алалар ди галимнәр. Иң мөһиме сәламәтлекләренә зыян китермәсәләр. Шуңа күрә бу очракта табиб белән киңәшләшү кирәк. Шулай ук сәфәрдәге кеше уразадан азат. Ифтар өстәлендә ит ризыклары булырга тиеш. Төп ризыкны ашар алдыннан җиләк, җимеш, шикләвек, аннары шулпаш эчәргә кирәк. Чәйне ярты сәгатьтән соң эчсәң яхшырак. Сәхәргә килгәндә ботка, йомырка киңәш итә табиблар. Сауқауға шығып күруде файдалы дей білгішілер. Урамға шығып 2, 3, 4, 5, 6 километр жүріп кірге керек. Ол хәліні көтері, ол настроені көтері, хәліні көтері. Қазір яз, қияш, қияшының нұрлары бізге көп файда кетірі. Витамин Д бізде вырабатываться етеш ол уақытта. И ол жүріп кіру бік зор файда кетірі. Иртәгә Рамазан айының 3-нче көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 13 мартта шәршәмбе көнне кояш 5 сәгать 52 минутта чыга. Сәхәр 3 сәгать 48 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 37 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Бүгенге менә шулар. Исән, имин булыгыз.